Бұл оқиға 1980 жылдары шалғай ауылдардың бірінде орын алған. Ол кезде адамдар жын шайтан, елестегенге сенетін, бірақ көбісі ол туралы ашық айта бермейтін. Дәл сол уақытта Нартай есімді жылқышы өмір сүрді. Оның үйірінде 100-ге жуық жылқы болатын. Алайда олардың ішіндегі ең ерекшесі Қарагер ат болатын. Қарагер сұлу, сымбатты, тіпті ерекше ақылды жылқы болатын. Бірақ соңғы кездері ол біртүрлі мінез шығарып алды. Түнде шошып, аяқтарын жер тарпып, оқыс кісінейтін. Кейде далаға байлап қойса, ертесі күні терге малшынған, қалжыраған күйде табылатын. Бір күні Нартай үйірін жайылымнан қайтарғанда Қарагердің жоғалғанын байқады. Ауыл адамдары жабылып жүріп іздеді. 2 күннен кейін ғана жылқыны ауыл шетіндегі ескі моланың жанынан тапты. Қарагердің көзі шарасына шыға жаздап, денесі суық терге малшынған. Ең қорқыныштысы, оның денесінде өткір тырнақ іздері бар еді. Бұл жай емес, деді ауылдың жасы келген ақсақалы. Бұл жылқыға бір нәрсе жабысып жүр. Нартай бұл сөздерге аса мән бермегенімен, әлдебір қорқынышты сезім жүрегін тырнағандай болды. Қарагерді қораға кіргізіп, байлап қойған соң, Нартай кешке үйіне кірді. Бірақ түнде біртүрлі дыбыстардан оянып кетті. Қора жақтан ауыр, пысқырық, жел тарпыған дыбыстар естілді. Қолына шам алып қораға қарай жүрді. Бірақ ішке кіргенде төбесіндегі шашы тік тұрды. Қарагер көздері оттай жанып, орнынан қозғала алмай тұр екен. Айналасында белгісіз көлеңкелер жабырлап жүргендей. Бір кезде жылқы басын оқыс көтеріп, адамша күрсінді. Нартайдың жүрегі тарс ете қалды. Бұл не масқара? Осы кезде Қарагер артқы аяғымен жер тарпып, басын қайта-қайта бұрып, әлденеге қарап тұрды. Оның көзі жасыл түске боялғандай, от шашып тұрғандай еді. Нартай жылқысын сабырға шақырмақ болып, ақырын жақындай бергенде, Қарагер оған басын бұрып, түсініксіз дауыс шығарды. Бұл жылқының дауысы емес еді. Қаш! Дәл осы сөзі анық естілді. Таза, үрейлі, бірақ адамға ұқсамайтын жуан дауыс. Нартайдың жүрегі тоқтап қала жаздады. Ол жалма-жан кері шегінді де қорадан зыта жөнелді. Сол түні ол көзіле алмады. Ал таңертең қораға қайта барғанда, Қарагерді байлаған жіпті түгел үзіп жоғалып кеткенін көрді. Жылқыны іздеу басталды. Бірақ таңғаларлығы, ауылдың кейбір тұрғындары түнде әлдебір қараңғы, биік силуетті көргендерін айтты. Ол қараңғыда 2 аяқпен жүргендей, бірақ адамға ұқсамаған. 3 күн өткенде жылқыны сол баяғы ескі моланың жанынан тағы да тапты. Бірақ бұл жолы оның денесінде терең жаралар бар болатын. Ауылдағы молда келіп, Құран оқыған соң ғана жылқының тынысы жайланды. Бірақ біртүрлі әрекеттері тоқтамады. Бұл жылқыны босат. Оны жын емденіп алған, деді молда. Нартай бастапқыда келіскісі келмеді. Бірақ Қарагердің күннен күнге адам шошырлық әрекеттері оның ақыры райынан қайтарды. Бір түнде Нартай жылқының арқанын шешіп, оны далаға қоя берді. Қайда барсаң да жолың болсын. Қарагер артқа бұрылып қарады. Сосын үнсіз қараңғыға сіңіп кетті. Нартай Қарагердің кеткеніне біраз уақыт өтсе де, оның не тірі, не өлі екенін білмейді. Тек бір күні ауылдан алыс жайылымнан бір шопан қаңғырып жүрген қара аттыны көргенін айтты. Жылқың тірі екен, бірақ оған жақындама. Оның көздері адамдікі секілді. Сол оқиғадан кейін Қарагерді ешкім көрмеді. Бірақ кейде түн ішінде ауыл шетінде біреудің ауыр тыныстап тұрғаны естіледі екен. Ал таңертең қарағанда белгісіз тұяқ іздері қалатын көрінеді.